мына берілген функцияның мәндер жиынын табайық ә, бұның мәндер жиынын табу үшін ә, ең бірінші мында екі түрлі тәсілмен қарастырсақ болады ең бірінші көріп отырғандарыңызды түбір астындағы квадрат плюс жиырма бес бұның яғни кез келген x үшін бұл анықталады яғни бұның анықталу облысы d игрик деп отырғанымыз x тиісті R, яғни минус x-тен плюс дейін екен ә, сонымен бірінші тәсіл мында жазайын ә, бірінші тәсіл Яғни бұның бірінші тәсілі ең бірінші мұна x квадратты бағаласақ. Бұл әрдайым үлкеніне тең 0 қой. Сонымен x квадрат қосылған 25, үлкеніне тен 25 болады. Екі жағынанда 10 сан шығатын болсақ, онда түбірге алатын болсақ. x квадрат қосылған 25, үлкеніне тен түбір асты 25, ол 5 кетен болады. Сонымен енді мосының екі жағында 2-ге көбейтетін болса, онда теңсіздік таңбасы кер қарай ауса деген сонда бұл x квадрат қосылған 25 кіші тең минус 10 деген шығады екен ал енді назар аударсаңыздар 4 деген сан қосылып тұр сонымен енді осы теңсіздіктің екі жағына да 4 деген санды қосайық сонда бұл 4 азайтылған 2 еселенген түбір x квадрат қосылған 25 ә, бұл кіші тең минус 6 деген шығады екен яғни бұл қандай тек жоғарыдан шеңелгендігін көріп отырмыз яғни минус алтыдан ғана кіші немесе тең болады екен ал енді бұл төменнен ә, минус шексіздікке дейін кете береді яғни бұл минус шексіздіктен минус 6-ға дейін келеді демек онда мына берілген функцияның мәндер жиыны сонда е игрик деп отырғанымыз минус шексіздіктен минус 6-ға дейін болады екен міне бұл бірінші тәсіл яғни бағалау арқылы шығардық ал енді екінші тәсілмен есептеп көрейік екінші тәсіл яғни екінші тәсіл бұл қалай дедік керісінше x тең f-y түрінде белгілеп аламыз да яғни x ті игректан тәуелді функция ретінде қарастырып анықталу облысын тапқан сияқты табамыз ғой, сонда міне, D ғой сонда міне x ті табады екенбіз енді яғни x мына берілген функцияның жалпы мына мәндер жиынын табатын едік қой бастапқыда сонда міне иксті f игрек түрінде жазып алсаңыздар осы берілген функцияның анықталу облысы мына Y арқылы өрнектелген функцияның мәндер жиынына тең болады екен ә, енді осыны есептейтін болсақ иксті өрнектеуіміз керек дедік қой олай болса бастайық міне Y тең төрт азайтылған екі еселенген түбір астындағы X квадрат қосу 25 деген шықты ә, енді орындарын ауыстырып теңдіктің оң жағына және сол жағына өткізсек біз мынадай түрге келеміз X квадрат қосылған 25 бұл тең төрт азайтылған y деген енді осының барлығын екіге бөліп тастайтын болсақ сонда түбірдің астындағы x квадрат қосылған 25 бұл тең екі азайтылған y бөлінген екі деген шығады екен сонымен енді бұны ары қарай қалай есептейміз бұны енді ары қарай есептеу үшін ә, Xті өрнектейміз дедік қой x қосылған x квадрат қосылған 25 бұл тең екі азайтылған y бөлінген екінің квадратына тең болады екен және де бір ескеретініміз мына екі азайтылған y бөлінген екінің мәні бұл қандай үлкенне тең нөл болу керек екен яғни нөлден үлкен сандар шығу керек қой егер біз тек міне мына бөлігімен ғана қалдыратын болсақ онда бұдан y кішіне тең төрт деген шығады бұл ә, бұл жерден енді біз x өрнектеуіміз керек қой сонда мына ик квадрат деп отырғанымыз 2 азайтылған y бөлінген 2-нің квадраты минус 25 екен x дегеніміз қандай квадрат демек онда бұл да үлкенне тең нөл болу керек екен сонда біз мына берілген функцияның мәндер жиынын табу үшін қандай түрдегі теңсіздіктер жүйесін шығарады екенбіз біріншісі міне екі минус игрек бөлінген екінің мәні үлкеніне тең нөл болу керек екен міне 2 азайтылған y бөлінген 2 үлкеніне тең 0 болу керек. Келесі 2 бөлінген y 2-нің квадраты минус 25, бұл да үлкені тең 0 болу керек екен. Сонымен енді осы теңсіздіктер жүйесін шығаратын болсақ, бірінші бұдан y-ті теңсіздіктің оң жағын өткізсек, y бөлу 2 кішіне 2 деген шығады, барлығын 2-ге көбейтсек, y 4 деген шығып отыр. Ал енді мына квадратқа байланысты теңсіздікті қалай шығарамыз қазір жақшаны ашып уақыттарыңызды құртпай ақ қойыңыздар бұны есептеу үшін ә, оны мен қазір мына басқа түспен мына жоғары жағынан бастайын яғни мына екі азайтылған ә, y бөлінген екінің квадраты минус жиырма бес деп тұр ғой бұны бірден екі жік, көбейткішке жіктей салайық екі азайтылған игрек минус екі минус бес міне бірінші көбейткіш а минус б келесі екі азайтылған Y бөлінген екі қосу бес мынау бізде екінші көбейткіш сонымен енді қазір жақшаны ашатын болсақ бұдан минус Y бөлінген екі минус ә, үш келесі жеті азайтылған Y бөлінген екі деген шығады бұл қандай болу керек еді бұл үлкен не тең нөл болу керек болған сонда енді мынау игрекке қатысты теңсіздік қой енді осының барлығын минус бірге көбейтіп жіберетін болсақ онда мына минус таңбасы плюске айналып мына теңсіздік таңбасы кері қарайтындығын көреміз немесе минус бірге көбейткілеріңіз келмесе мен бұны былай түрлендірейін міне игрек бөлінген екі қосылған үш келесі мына игректің алда минус таңбасын шығарып жіберетін болсақ бұл онда мынадай болады ғой минус жақшаның ішінде Y бөлінген екі азайту жеті тең нөл яғни мына минус пен мына минус плюс болады яғни біз теңсіздіктің екі жағын да теріс санға көбейткен жоқпыз сонда бірден мынадай түрге келтіріп аламыз Y бөлінген екі минус жеті үлкенне тең 0 деп яғни мынадай квадраттық теңсіздіктерді шығаратын кезде міне түбірлерін таптық бірінші түбір көріп тұрғандарыңыздай 6, минус алты және мына жерден 14 деген сандар шығады екен егер бұның мәнін бірден яғни мына теңсіздікті шығару бірден қиын болса онда ерінбей мында интервалды салып алыңыздар мынау игрик қой сонымен қазір қарастыратынымыз минус алты және 14 деген сандар 14 төрттен үлкен кез келген санды алсақ мысалға жиырма оң сан оң сан таңбасы плюс мына кезде минус онда мына кезде плюс болады яғни ешқандай квадрат жоқ таңбасын екі жағында да бірдей болатындай таңбасы Ә, демек онда міне көріп тұрғандарыңыздай мына бірінші теңсіздіктер жүйесінде мына бірінші теңсіздіктен y кішіне тең төрт деген шықты ал енді мына екінші теңсіздіктен игректің минус шексіздіктен минус алтыға дейін міне y тиісті минус шексіздіктен минус алтыға дейін минус алты кіреді айтпақшы міне тік жақша болады бірігу он төрттен плюс шексіздікке дейін деген шықты енді осы екі аралықтың қиылысу яғни осы екеуіне ортақ болатын аралықты алатын болсақ бұдан көріп отырғандарыңыздай е игрек no, мынау yani, яғни жауабы жауабы е игрек деп отырғанымыз минус шексіздіктен минус алтыға дейін деген шыға салады екен сонда міне мына бірінші тәсілмен шығарсаңыздар яғни yani, бағалау арқылы шығарсаңыздар минус шексіздіктен минус 6-ға дейінге деген минус ға дейін деген аралық шығады ал міне екінші тәсіл яғни икс ті эф түрінде өрнектеп аласыздар ғой сол кезде мына квадрат болатын кезде түбір астында қалып кететін болса мынадай үлкеніне тең нөл деп осыларды ескерулеріңіз керек екен міне мына жерден де x квадрат қандай болды үлкеніне тең нөл болды ғой сонда осы жерден игрикқе -қа қатысты екі теңсіздіктер жүйесін шығару алық арқылы мына берілген ә, функцияның мәндер жиынын таба салады екенбіз міне мынау көк түспен жазылған бұл яғни мына екінші бағанның жалғасы сонда міне мына берілген есептің жауабы екінші тәсілмен шығарсаңыздар да минус шексіздіктен минус алтыға дейін деген аралық шығады екен